Елдегі төтенше жағдай кезінде интернеттің жүктемесі артып, жылдамдығы әлсіреп кеткен. Тіпті ғаламторға түскен салмақ жаңа жылдық мерекеден де екі есе асып түсіпті. Цифрлық даму министрлігі жылдам интернетті тежеген негізгі себептерді атады. Сондай-ақ ресми орган Елордада интернеттің не себепті нашарлағанын түсіндірді. Бұған бас қала тұрғындарының өзі кінәлі екен. Олар тұрғын үй кешендерінде орналасқан базалық станцияларды алып тастаған. Себебі радио толқыннан таралатын сәуледен қорқыпты. Сондықтан қала әкімдігі мен министрлік бірлесіп, басқа жоспар құрып, базалық станцияларды тұрғын үйлерден бөлек жерге орнатыпты. Биыл Нұр-Сұлтанда осындай 50 базалық станция салу жоспарда бар. Айтып өту керек, интернет желісін кеңейту үшін байланыс операторлары карантин режиміне байланысты резервтерін пайдалануға көшті. Қазақстанда да трафиктің өсуіне интернет абоненттерінің белсенділігі, интернет магазиндерден товарларға үйге тағам мен дәрі-дәрмек жеткізуге тапсырыс беру. Жаңа абоненттердің қосылуы, видеоконтентті қолданудың артуы, үйден онлайн жұмыс істеуге көшу және де оқушылар мен студенттердің дистанциондық оқуға асуы әсер етіп отыр.